Bugün bizim stüdyoda osı teatrdın bel aktörü Дәурен Серғазин. Hoş geldiniz. Қалыңыз қалай? Жақсы. Көңіл-күйіңіз қалай? Ой, сұмдық күшті. Дәурен аға, сіз жылдан жылға жас қосқаныңызбен жасарып бара жатсыз ба? Қалай өзі? Енді ауа райы далада көп жүремін. Астананың енді суық ауа райы, таза ауасы, саламатты өмір салты бар. Сөйтіп енді халықты сөйтіп алдап нетіп отырмыз. Жасарып жатырмыз да қойсаңызшы. Енді Дәурен аға, 24-ші наурыз күні Тимур Дулатовтың режиссерлігімен Қазақстанның барлық кинотеатрына өзіңіздің қатысуыңызбен Хотябов кино премьерасы ұсынылады. Осы орайда сіз, Қайрат Әділгерей, Гүлнәр Жоланова басты рөлдерді сомдайсыз. Ол жақта қанат есімді, иә? Шенеулік ақшаны жымқырып кете ме, жоқ әлде халыққа көмектесе ме деген сұрақпен. Жалпы не туралы болады, иә? Бұл енді не туралы болғанда, енді комедия, бірақ кішкене әттең ай деген комедия, өйткені бүгінгі күннің әттең айлары ішінде қосылған. Осы көп өмірде көп нәрсе бізде жаңағы әттең аймен жымқырылып кетеді, дұрыс емес бағытқа жұмсалып кетеді. Сол ең құрмаса біз осыны кинода жаңағы жазасын берейік, сауабын алайық деп осындай ең құрмаса енді хотя бы в кино деген мағынамен осылай. Бірақ бұл бүгінгі өмір, бүгінгі күнделікті күйбең тірлікті шындыққа жанасатын оқиға. Соны енді біз былтыр түсірген болатынбыз. Биыл бұйырса осы наурыз айында шығады. Біз енді сізді бұл фильмде ешқашан көрмеген бір образда көреміз бе? Әлде қандай болады екен? Ерекшелігі туралы білмеймін енді. Дәрігердің рөлін сомдайсыз ба? Дәрігер енді 4-ші курстағы дәрігер, осы оқуын бітіріп дипломын аламай жүрген, дипломын алуға не ақшасы жоқ, не жігер жоқ, не күші жоқ, тәжірибесі аздау, осындай енді сол бүкіл 4-ші курстардың үлкен бір проблемасы ғой. Сондай бір 4-ші курстың студентін сомдаймын. Болашақ дәрігер. Комедияны енді бірінші рет ойнап жатқан жоқсыз? Иә, комедияны. Өзіміздің жанр ғой дейсіз ғой? Өзіміздің жанр. Сіз енді осы комедиядан шаршадым, бір байбекке түссем екен деп жүргеніңізде сізге Қазбат алдыңызға топ ете түсе қалды. Иә. Енді дәл қазірде соңғы шығып жатқан киноларыңыздың көбісі комедия. Тағы қандай бір әзілдеп айтып жүрген жанрыңыз бар? Түскім келеді ау деген. Енді біз енді сондай бір жанр аса актер талғамайды, өйткені біз басты сценарий ғой. Енді мынаған түсем, мынаған түспеймін деген нақты критерий болмайды. Енді кішкене демалсам, кішкене басқалай, негізгі бұрынғы сомдалмаған, бұрынғы образдарға ұқсамайтын образдар болса, оның комедия, драма деген жанрға қатып алған ештеңе жоқ. Сіздің әйеліңізді туралы айтайықшы. Осындай рөл қайсысы? Қайсысы? Қанша бар? Осы фильмге әртүрлі рөлдерге дайындалған кезде бір қызғаныш сезімі пайда болып, орысып, мәселеме бір оқиға естідім. Сіздің бір фильмде жаңағыдай сүйісу сахнасын болатын айтпағансыз ба? Сөйтіп ол кинотеатрда көріп кім айтып тұр оны? Бір ұспаған кездеріңіз болған екен. Сондай жағдайлар жиі болып тұра ма? Жоқ, енді кез келген адам әрине қызғанады ғой, мамандыққа байланысты емес шығар. Оның менің әйелім болғаннан кейін. Бірақ енді жаңағы жанұя құрмас бұрын адам дайындайды ғой. Мен актермін, ол менің жолдасым, өзі де өнер жағына жақын, сондықтан ол түсіністікпен қарайды. Бірақ енді қызғаныш болады. Бірақ енді сол үшін ондай бір-біріміздің бетімізді көгерткен емеспіз. Түсіністікпен оны дайындайсың, осындай рөл, осындай болуы мүмкін деген сияқты, сондай батасын алып барып түсеміз негізі. Процентін маған бересің деген әңгімелер болады ма? Міндетті түрде. Гонорары осындай деп бір қызықты. Иә, міндетті түрде, иә, сізге осы шағын осындай ұнамай баратса рөл, сізге көбірек гонорарым, көп пайызын сізге беремін деген. Гонорар демекші, сізді Қазақстанның ең көп гонорарды алатын актерлер қатарына қоса аламыз ба? Көлемі жағынан айтасыз ба? Оның қандай, ол ең көп деген біздің, мен білмеймін, бізде ең көп деген қандай, ең аз деген қандай. Біз енді сол шүкір деп жүрген көп актердің біріміз, сондықтан мен өзімді ол қатарға жатқыза алмаймын. Көбінесе андай жалпы жобаға гонорар алып жатады, кейде бір күндік түсірілімге алып жатады. Айттыңызшы бәрімізге, қанша аласыз?
Onun kelişkenge baylanıştı. Ol keyde osı jasalatın kinolar özdir aytat. Bizde osunday osunday misal bir ayt söz, eki ayt sözsüz osunday jalaqınızdı alasız degen siyaq. Nemese bizde 20 gün süt, her günün osunday ol özüne kelişke baylanıştı. Onasa kelişip jatasın, kıyında olup jatsa kelişpesin. Ol her türlü qatıq balgan, ustanıq balgan zaŋ, baga onday joq bizde. Men de endi sonday. Aktör janr talgamaydı, taŋdamaydı. Rejissör şe? Siz hazır Jastar Teatrında көбүнө режиссерлік бағытта да бой көрсөтүп жүрсүз. Канча спектакль койдуңуз? Канча спектакльди өзүңүз бой көрсөттүңүз? Энди өзүм бой көрсөткөн канча спектакль бир шама энди бир талай. Бирок өзүндө 7-8 спектакль болду режиссерлік. Сол өзүмдүн спектакльдердин көбүнчөсүн өзүм ойнойм. Бай өз-өзүмө коём деген сыяктуу. Кинода энди актёр сонча бир режиссер аса бир талгамай чыгар. Энди карайсың арине, кандай режиссер түшүрөт экен, бурунку жумуштарын карайсың. Бирок сол баарын саралайсың гой, сценарийин. Энди накты биз энди актёрдун колунда эмес режиссер таңдау. Ол энди бир 3-4 пландагы сурактар. Я енді көбінесе еліміздің өнер майталмандары дипломсыз актерлерді жалпындай сахнаға шығару, фильмдерде ойнату бір кейде дұрыс емес көреді. Сіз бұған қалай қарайсыз? Сіздің спектакльдеріңізде дипломы жоқ актерлер деп айтайықшы, өнер көрсету мүмкін бе деген секілді? Өнерде енді мүмкін емес нәрсе жоқ қой. Кейбір адамдар табиғи талант болады, кейбірлер диплом алмай-ақ өздері ізденіп, қалыптасып, актерлік шеберлікті қысқа мерзімді курс оқиды, немесе өзі талпынады, сондықтан өнерде нақты тосқауыл жоқ. Енді театрға дипломсыз адамның келуі екіталай, өйткені оның жұмысы қиын, оның техникалық жақтары бар. Ал кинода енді халықтың сұранысына байланысты режиссерлер, продюсерлер, әртүрлі адамдарды шақырады. Қазір енді бұрын кішкене қынжылғанмен қазір оған үйреніп кеттік, қазір оған менің оған қынжылап тосқауыл болатында ешқандай құқым жоқ. Сондықтан қазір енді жеңіл қарайтын болдым. Ең бастысы халықтың көңілінен шығу. Дәурен мырза, енді сіз де, мен де Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясында оқыдық. Ұстаздарымыз сахнаға шығарып, бірден шығарып жіберетін кездер болады. Комедияны ойнады деп айтып жіберетін кездер болады. Сіз де енді сондай бір қолқа сұраса қалай қарайсыз? Бір комедиялық үзінді ертеңге қалай? Ертең не болады? Ертең келіп бүгін дайын емеспін. Актердің дайын болмайды. Қойылым болайын деп жатыр ма деп ойлап қалдым ғой. Ертеңгі қойылымға бірдеңеге шақырып жатыр ма деп ойлап қалдым сізді. Келіңіздер қойылымға. Біздің енді аптасына 2-3-4 спектакль қоямыз. Міндетті түрде барлықтарыңызды шақырамын. Құрметті астаналықтар. Деп құтылып кету жоқ бізде. Өзіңіз ойнап бере аласыз ба соңдап? Әлде бір комедиялық бір образыңыз, енді сіз дубляждың актерісіз, бір дауысты салып дегендей. Немесе Бексұлтан ойнатса сен. Сен өзің дайындап қойып едің ғой күшті-күшті сөздерді, қазір Дәурен аға ойнатамын деп. Сіз енді фантазиясы жоғары, сондай бір режиссерлік сапта көрсетіп жүрген адамсыз ғой. Қазір сіз өзіңіз бір кезгерге ертегі бастайсыз. Мен сізге сөздерді аударып отырамын, сол сөздерге қарап ертегін жалғастырасыз. Қалай қарайсыз? Мақұл, мақұл. Дубляждағы дауыстарыңызды қоссаңыз болады, әртүрлі мультиктегі болсын, кинодағы болсын. Дайынсыз ба, бастаймыз ба? Ертегі айтып берейін. Жарайды, кеттік. Ойдан болса да болады. Ойдан болса да бастайсыз мына сөздерге қарап. Ал торғайдан бастайды. Мен торғай болуым керек пе? Торғай туралы бастау керек пе? Өзіңіз білесіз. Кез келген. Сізге рұқсат. Бір күні Нұрсұлтан төбесінде аязда кішкентай торғай ұшып жүр екен. Ұшып жүріп, жылы жер іздейді. Жылы жер іздеп жаңағы светофордың төбесіне қонады да мұзға аяқ жабысып қалады, көп отырып қалады ғой машинелерге қарап. Тырнағы. Иә, сөйтіп ұшып бара жатқан кезде 5 тырнағыда жаңағы светофордың үстіне қалып қалады. Қалып қалады да амал жоқ ары бері ұшып жүрген кезде. Трагедия болды ғой. Мүмкін неге күлесің онда? Күлкілі трагедия болды. Бір қызды көреді. Такая нормальная девочка такая. Сөйтіп ол қыз кәмпит жеп баратыр екен. Сол қыздың артынан менде кәмпит бөлісеме деп ұшып тұрады. Бірақ қыз кәмпитін шығармай жаңағы ерінің қайта-қайта жалап бір үлкен ғимараттың ішіне кіріп кетеді. Есік ашық қалғанын торғай соның артынан ұшып үлгереді. Ұшып үлгереді де торғай жаңағы ғимараттың ішіне кірсе әдемі әуен өленіп тұр. Әдемі әуен
Kız 4-ші, 3-ші этажға қарай көтеріп барып жатыр екен. Соның артынан кетіп бір, бірақ қыз кішкене жұмысқа дайындалма қайта-қайта жөтеліп, кәмпитіне қақалып, алтта кәмпитін жерге лақтыра салды. Енді тазалық сақтамай. Торғай әлгі кәмпитке жоламай, ары қарай қыздың артынан ұшқысы келіп, ұша беріп, сөйтіп, бұл қыз сөйтсе, осы Оян Қазақстан бағдарламасының жүргізушісі Салтанат деген. Айналдырып. Сұрайын деп отыр өзі, қай қыз ол деп. Керемет бол. Енді неге күліп отырсыз дейсіз? Сіз күлкілі айтып отырсыз ғой енді трагедияны. Енді бүгінгі таңғы көңіл күй сол енді кішкене көңіл күй жақсы болсын деп айтып отырмыз енді. Театрда да болады иә сондай трагедияны көңілді қылып айтады. Немесе комедияны бір мұңлы қылып айтатын кездері. Болады. Болады әртүрлі жағдай. Тағы не болады театрда біз білмейтін, қарапайым халық білмейтін бір тұстарын айтып беріңізші, закулисье дейді ғой. Закулисье, мысалы енді Асауға тұсау деген спектакль бар. Біз енді аха-ха, хи-хи деп сахнаға мысалы комедия ойнап шыққаннан кейін, мына жерде бір қара кулисалар тұрады театрда, сол бір метрлік мата ғой, сол бір метрлік мата үлкен нәрсенің шекарасы да, сен шығып кеткеннен кейін басқа өмір басталады сен жаңағы жүгірісің, жұмыстан кешігуің, асығың бір-бірімен ұрысып жатыр, келіспеуің, киінуің, сахна гримің бар, анау мынау сөйтіп сахнаға шықтың сен басқасын. Сол үлкен былай бір метрлік ұзын мата үлкен шекараны білдіреді. Сахнада енді әртүрлі нәрселер болады, кейде жаңағы енді жалаң аяқ ойнайтын спектакльдер болады. Сөйтіп сахнаның сыртында аяғын жаурамасын деп тәпішкемен жүріп жаңағы ұмытып кетіп сахнаға тәпішкемен шығып кетуің болады. Сөйтіп әртүрлі закулисье деген өте қызықты әлем. Енді сіз, мен өзіме қызық бір сұрақ. Сіз режиссерсіз және өзіңіз режиссер болған кезде актер ретінде өзіңіз де сомдайсыз. Иә. Өзіңізге деген талап басқа актерлерге сияқты бола ма, әлде екі есе көп бола ма? Жоқ. Басқа актерларға мен өзіме қандай талап қоямын, соларға сондай талап қоямын. Ешқандай жеңілдікпен мен өзіме үлкен талап қоямын, өзімді көп сынаймын, көп қамшылаймын. Сондай талапты мен басқа актерлардан да талап етемін екі есе. Енді киноға оралсақ, жалпы комедия көп шығып жатыр дедік, бірақ дей тұрғанмен де қатар қазір көбіне маньяктар немесе жанрлар өте көп қой, әртүрлі шығып жатқан. 532 болсын, шекер болсын. Сондай бір рөлдер сомдағыңыз келген жоқ па? Бір маньяктың көріп отқан кезде немесе? Келеді әрине. Келгенде енді бәрі де біз мысалы былтыр ғана осы Степ деген кино түсірдік. Бұл драма браконьерлер жайында, осы Қазақстанда соңғы бір жылдары бір оқиға болып еді, жаңағы браконьерлер мен жануарларды қорғау мамандардың арасында қақтығыс болып үлкен қайғымен біткен оқиға болды. Соны соған бағыштап біз кино түсірген боламыз, драма жанрында бұйырса биыл шығады. Әрине әртүрлі психологиялық жағынан қиын рөлдерге сомдауға ниет бар, әр актер ойнағысы келеді. Енді жаңағы 532 келетін болсақ, уақытым келмей қалды, мен де оған мүмкін түсірмедім. Кастингке қатыстыңыз? Иә, кастингке қатысқан болатын. Сондықтан бәрі де бақ пен бап дейді ғой, саған бұйырып тұрған нәрседен ешқайда қаша алмайсың ғой, барып міндетті түсесің. Егер бұйырмаса, онда түспейсің. Енді сіз ондай рөлдердің көбін театрда сомдап тастағансыз, оны әріптестеріңіз де айтады. Әсіресе ауызға салып айтатыны Гамлет спектаклі. Гамлетті ойнайсыз. Осы спектакль жайлы бір кішкене айта кетсеңіз, дайын. Гамлеттен де жалпы Гамлет кез келген актердің бар мүмкіндігін көрсететін спектакль. Сондықтан бізде енді ол 3-4 рет қана жүрді. Әлі бұл толыққанды спектакль деп айту қиын маған, өйткені менің әлі образым қаншалықты әлі 20% әлі орындалған шығар, әлі 30% орындалған шығар, өйткені әлі де мен көріп тұрмын да, қаншалықты әлі күшім жетпей жатыр ма, қаншалықты әлі дамыту керек. Сондықтан бұл өте менің тәжірибемдегі ең қиын спектакль, әлі де қиын бола түседі, әлі де онымен көп жұмыс істеу керек. Бірақ біз енді ерекшені біз бұл спектакльді өзімізге айналдырып сақ дәуіріне түсірген болатынбыз. Гамлетті қабілет деп атадық, сөйтіп қазақша атаулар беріп жанр емес, тарихи оқиғасын өзгерттік. Бірақ әлі де бұл сол ең қиын спектакльдердің бірі мен үшін. Жаңағы көбінесе актерлер тіл үйреніп шетелге кетіп сол жақтан тәжірибе алмасып сол жақтың фильмдеріне түсіп сондай істеп жатады ғой. Енді сізде бір жоспарда бар ма, осы Гамлеттің өзін зерттеп шетелге барып басқа актерлер қалай ойнайды екен деген секілді?
Енді әлі өзіміздің жақтың қатырып алмай шетелі не бар деген ойым келуі мүмкін. Театрда енді әрине әр актерде бар, шетелге бар, жұмыс істесе, кинода болсын, театрда болсын, бірақ енді ол көп сенің қолында емес та, біз кішкене енді осы қалаға, осы елге қатты байланып қалып өзімізді кішкене байлап жатамыз, шектеу қойып. Бірақ егер ұсыныс түсіп жатса, шақырту түсіп жатса, қобақ-қоба әрине. Сіздер жастар театры болып, жиі гастролировать етесіз ғой енді әлем бойынша. Сондай кездерде андай сол мемлекеттерден бір ұсыныстар келіп жатпай ма? Мысалы, жеке өзіңізге, сен бізге актер ретінде ұнап қалдың, біздің елдің театрына кел, біз саған осындай гонорар береміз деген секілді. Жоқ, ондай енді ұсыныс көп болған емес. Енді сондай фестивальдерде не көп, енді 500 шақты актер келеді, оның арасында міндетті түрде сені таңдау, ол енді ондай үрдіс болған емес, өз басым кездестірген жоқ. Енді ұсыныс түсет деген ойдамыз әлі шетелге. Түскен жағдайда барасыз ба? Көреміз ғой енді. Тастап бізді деп. Жаңа жылға кек қымасы болды, жаңа жылда елкаларым бар еді. Аяз ата болып па? Дәурен мырза, сізге көп рахмет.